Аякуш, қалдың сөз жерде? Сөз жерде тастап кетеміз сені. Кеше бір видеода Аякуш қырсық деген видео түсіргенбіз. Сол кезде бәріңіз Аякушты хейтит етіп атсыздар ғой. Ой, қырсық деп. Достар, ол деген жай роль, ол сценарий. Сценарий бойынша Аяна сонда қырсық қыздың ролін ойнау керек болды. Соны жақсы алып шықты, өткен сіздер барлықтарыңыз сеніп, сонда ашуға мініп, Аяна андай-мындай деп жазып атсыздар. Ренжіп қалды Аяна сосын сіздерге. Негізі өмірде дәл ондай қырсық емес енді. Айтқан істейтін тіпай-тіпай жақсы қыз. Просто ролі сондай. Кейде Анеля қырсық сияқты, ерке сияқты болып, кейде Аяна. Сол үшін олай қатты хейтит етпейміз. Ол жай ғана роль. Қай видеода сықнаны? Біз машинадамыз. Жұмыстармен жүрміз. Анеля өзінің каналын көріп отыр. Бүкіл комментарийларды оқып отыр. Та сіздер жазған комментарийлардың бәрін өстіп оқып отырады екеуі. Аяна енді асығыс-асығыс оқи алмайды. Енді әріптерді үйреніп жатыр. Анеля оқып береді. Анеля, ұнап отыр ма комментарий? Иә. Отырып апты. Аякуша отырып алып тамақ сұрап жатыр менен. Мындай новый мебельдерден. Мебель аралатып жүр көшім. Ну, күшті мына ортасында тұрған. Өздерінше екі қыз бүйтіп қояды ғой. Мен үй алғанда, мен үй алғанда деп. Өздері үй алып, өздері мебель алып. Білмеймін, бөлек шығайын деп отыр. Өздерінің үйін ойымдап жүр уже чофилері. Анеля қоймағасын осында кесе самса алып бердік. Сейчас астында кәдімгі кесе болады. Мен ойлағам ғой, астында самса деп ше. Мына YouTube-тан неден көріп отыр едік қой. Астында. Сейчас кәдімгі кесе ғой. И че, бұны машинада қалай ішеміз? Жұмбақ. Еще қасында осындай қасығы болады екен, наны, еще салаты болады екен, иә? Пиязы болады. Еще тамақ қой наны. Мен бұрын жеп көрген жоқпын, сосын білмеймін. Жомарт қой, бүкіл тамақ жеп жүретін. Бәрін білетін десей. Анеля, бұны қалай жейсің енді? Негізі анамның заттары іздеп шығып демалыста. Базарлатып жүргенбіз ғой. Енді кесе самса дегенді бізден басқа бәрі жеген шығар. Енді Анеля екеуміз біз жемегенбіз. Жомарт өзі үшін апты біліпті ғой, ішінің бәрі ет екенін. Бізде Анеля етті жемейді. Мынау деген кәдімгі үйде отырып жейтін тамақ қой. Көшеде біз істеп машинада жесе алмаймыз. Сонда да бірдеңе қылып тесіп ашып алдық. Жомарт магазинге кіріп кеткенде. Ей, нан батырып жеп отыр. Не істейміз енді? Аяқта нандай қалып отыр. Ішінде не бар деп. Мынаның бәрін Жомарт өзі жейді. Кәдімгі еттер ғой, ішінің бәрі. Так, достар, қыздарды аяқ астынан әжесіне тастап, жаңа ғана біз базарда жүрдік қой. Әжесіне тастап, перизат деген подружкам звондап, осындай бір мерекейдің бір тренинг іс шара жиналыс, білмеймін, бірден болайын деп жатыр, срочно жет бірде деп үйге барып киімімді ауыстырып, шашымды тарап, в общем осындай бір жерге келді. Білмеймін, бүгін не болатынын қазір көреміз. Осы перизат мен ертіп келген. Қарлы күн болсын. Мекен компаниясының барша қыз жігіттерін, қыздарын, лидерлерін, директорлерін Эльмираға шақырса. Қошем айтет. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Өшімен тиімін шапалақтарыңыз барлығыңыздарге. Жасырын қарауыл жасап жатыр да, ішінен шыққан салып жатыр, представляете, кәдімгі заттар салып жатыр.
В общем, достар, осында аяқ астына мерекейдің жиналысына кіріп кеттім. Нағыз бом, нағыз. Перизат танысыздар, мерекейде, Перизат. Сөйтіп, осындай жерлерге арасында мен ертіп алады. Келгенде жаман болған жоқпын деп ана айжелдер сайты отырмын. В общем, на неден ұтып алдым, лотерея. Лотереядан осындай мерекейдің тұрушын ұтып алдым. Шоколад берді, сосын кремдер берді. Нағышында осындай кремдер бар. Пробный ма? Пробный кремдер берді. Егер мерекемен айналысқысы келетіндер болса, мамаларыңыз болса мерекеден, маған жазыңыздар, маған шығыңыздар. Мен сіздерді Перизатпен таныстырам, сосын осындай ортам, неқта деген шеме, бүгін күшті болып, неқта деген тола. Адам деген тола, кәдімгі той, кәдімгі концерт болды ғой. И жена машина көрсеттің ғой сіздерге, сол машинаны ұтып алып жатыр директорлары майын. Онда несін түсінбедім, бірақ Қызылорданың бір осындай қыз машина ұтып алып жатыр. Үшін кафеге кіріп кеттік ары қарай. Кафеден шығып магазинге келіп жатырмын. Семечке алып жатырмын өзіме. Қыздарға мармелад деген заказ беріп мармелад алғым керек. Констовардың қасында есім тоқтап қалам қалған қыздарға не бар қызы қалатын деп. Әнді дән алып алдым, қуырып жегім деп тұр. Әнді кішкентай балық печеньені салып қойыпты. Нақты мармеладың неше түрлісі бар екен, мен харибас деп жүрсем. Мынандай мармеладтар бар екен. Мынандай мармелад бар. Бұл қандай екен дәмдері, Әлихан? Мынандай түрлері тұр. Көп екен мына жерде мармеладтар. Мармелад қана сұрады, звондап сұрап едім. Әлихан екеуміз осындай шоколад алып қалдық, кішкентай. Көп жеуге болмайды иә, онсыз да тәтті көп жепті ма? Иә, сол біреуін ал, біреуін мен жеймін. Ана жақта папа альбини жеп жатыр, папа да шоколад жеп жатыр. Қыздар сабаққа жиналып жатыр. Какао ішеміз дейді. Бәрін шашып. Әнелінің бүгінгі прическасы осылайын шашын өріп қойдық. Қолын кесі, ауырмайды кен қолы. Қаны қолын кесі? Әне, қол ауырмайды. Бұл қағастан жасалған қайшы, қағастан жасап жұмыстар күштеп. Қаным шынайып жасап тұмын. Тұр осындай розовый қайшысы бар, Әнелінің. Қала жасағансын, ортасын не ұстап тұр бір-біріне? Мен сөресін салып бердім Айвкушқа. Айвкуш білмейін ортасында ғана мен жасай алмайдым, өз жасапты. Қараңдар. Қарайықшы. Мені липучканы алыпты да жұмсаған. Ааа, липучканы жұмсаған. Скүшпен жапсырып, мынаны скүшпен жапсырып, жетіп бұрай жапсырып көтті. Айвкуш молодец, басы қатты істейді Айвкушты. Айвкуш молодец екен. Бәсе кешеден бері еке ойнайды қырқып, ну, лайнан, чик-чик-чик. Мен айтам, қайшымен ойнамаңдар, алыстан қарасын бір шын қайшымен ойнап жүрген сияқты. Молодец қой, аяқ көз бізде. Қыздар сабаққа жиналып жатыр. Қыздарды мектепке шығарып салдым, жаймен шуламай, Әлихан ұйықтап жатыр өйткені. Мен видеоны осы жерден аяқтаймын, қысқа-қысқа влогтар шығып жүр. Бізде қазір уже тағы да анамның саталығы шығуымыз керек.